Бүгін Алматыда 2-ші халықаралық экологиялық конгресс өтті. Жиын Қазақстан Республикасында қоршаған ортаны қорғаудың жағдайын жақсарту мәселесі және жаңғыртылған энергия көздерін дамыту тақырыбын арналды. Халықаралық жиынды Байтақ Болашақ экологиялық альянсы мен Алматы энергетика және байланыс университеті ұйымдастырып отыр. Делегаттар Астана Экспо халықаралық көрмесінен кейін елімізде баламалы энергия көздеріне деген оң көзқарастың қалыптасқанын айтады. Енді қарапайым азаматтар мен кәсіпкерлерді күн мен жел судың қуатын пайдалануға ынталандыру керек. Ол үшін әлемдік тәжірибеге сүйене отырып, арнайы жеңілдіктер берілсе, дейді мамандар. Өйткені табиғаттың тазалығы бәрінен де маңызды. Жиынға қатысушылар 2019 жылды экология жылы деп жариялау туралы бастама көтерді. Жай арзан деп пайдалануға болмайды. Лазданып жүрсек, арзан электрқуаттарды алып отырсақ, ол бізге бәрліктерімізге пайдалан емес. Сондықтан кішкене ақшаны төлеуге мәжбүр боламыз. Мысалы, Европада мемлекет қосымша ақша төлейді. Ол не үшін? Ол тазалық үшін. Біз де соған көшуіміз керек. Әлемдік соңғы технологияларды Қазақстанға алып келуіміз керек. Бүгінгі күні жаңартылған энергия көздері технологиясы бағасы арзандауда және де жеңіл. Осыны біз өзіміздің фермерлерге, ауылдағы фермерлерге, кәсіпкерлерге жеткізуіміз керек.